Қала күні қарсаңында жастар жылы аясында Сұңқар Ақсай қоғамдық бірлестігімен, жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығын ұйымдастырумен, болашақ жастардың қолында деген атаумен ауданымызда республикалық форум өтті. Бұл шараға Gold волонтерлік корпусының еріктілері мен аудан жастары, Ресей Федерациясының жастары сонымен бірге облысымыздың өнер мен спортта алда жүрген белсенді жастар және де өмірдің ауыр сынағын жеңе біліп, көпке үлгі болып, өздерінде алда келе жатырған мүмкіндігі шектеулі жандар шақыртылды. Жалпы шараның Сегодняшнее мероприятие. Бүгінгі шарамыз жастарға арналып ұйымдастырылып отыр. Бұл форум жастар жылы аясында республика көлемінде қолға алынды. Бүгінгі форумға мүмкіндігі шектеулі жандардың қатысып отырғанында айта кету керек. Бүгінгі шараға Астана қаласынан, Ресей Федерациясының Орынбор облысынан, сонымен бірге Орал қаласынан қонақтар келді. Бұл форум Бөрлі ауданының жастарына арналып отыр. Негізгі мақсат жастарға күш беріп, осы қонақтардан үлгі алсын деген жоспармен ұйымдастырылды. Бүгінгі форумға Ресей Федерациясының Орынбор қаласы жастар саясат басқармасының басшысы Анна Павленко, Орынбор қаласының жастар орталығының басшысы Наталья Михайловна, Орал қаласының фотографы Гарри Трищенко, паратайкодан Азия чемпионы Мәлік Мұқашев, Нұрсұлтан қаласындағы мемлекеттік академиялық филармониясының ұлттық би солисті Көркем Шалошева, арба тірек қозғалыс аппаратының қызметі, мүгедек азаматтарды қолдау қоғамының төрайымы Гүлмира Батпақұлова және де Үндістан мемлекетінің Нью-Дели қаласында өткен самбо және әскери самбодан Азия чемпионы атанған облысымыздың барысы жерлесіміз Темірлан Көлбай қатысты. Сөз алған спикерлер өздерінің жеткен жетістіктеріне, өмірдің қиын тұстарын қалай жеңе білген туралы жиналғандарға айтып берді. Бүгінгі жастар форумы өте жоғары деңгейде өтті деп ойлаймын. Жастар жылында, жастар форумында қатысып, жастарға өзіміздің қандай жолдан өткенімізді айтып, бөлісіп, осы форумды ұйымдастырып жатқан ұйымдастырушыларға алғысым шексіз, шақырғандарына көп-көп рахмет. Спортқа келген себебім, енді жаңа спортта өз-өзіңді тәрбиелейсің, шыдамдылыққа үйренесің, төзімділікке үйренесің, спортта жаңа салмақ қуу бар, жарақат алатының бар, сол себепті жаңа өз-өзіңді тәрбиелейсің. Салмақ қуасын, салмақ қуған кезде жаңағыдай тамақтан бас тартасың, судан бас тартасың, соның бәрі төзімділікке үйретеді спорт. Енді ең бастысы спортсменмін, спорт шеберімін деп әлім келеді деп көшеге күш салмау керек, тек татамиде, залда барлық жастарды спортпен шұғылдануға шақырамын. Жастар жылы аясында қолға алынған форум аудан жастарын жігерлендіріп, өмірдің қиындығын жеңіп келе жатырған мүмкіндігі шектеулі жандардан үлгі алып, спортта, өнерде, білім ғылымда алда келе жатырған жастардан үйренуге шақырады. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.